Қазір мемлекеттік бағдарламаларды қысқада нұсқа ұлттық жобалар алмастырғанын бұған дейін айтқан болатынбыз. Мәселен, цифрландыруға қатысты ұлттық жобада 9 күн күттіріп келетін кейбір мемлекеттік қызметтерді келешекте 5 минутта аласыз деп жазылған. Бұл әбден мүмкін. Осыдан 5-10 жыл бұрын бір жапырақ қағаз үшін ұзын сонар кезекте тұрып, біраз уақытымызды зая кетіретінбіз. Қазір көптеген қызмет онлайнға ауысты, бірақ онлайнның да онлайны бар. Ең әуелі сапа керек. Сапалық қызмет алу үшін интернеттің де күші сапалы болуға тиіс. Мұның бәрін президент талап етіп отыр. Әйтпесе, қағаз жүзіндегі есеппен қолмен ұстап көзбен көруге болатын нәтиженің арасы кейде тым алшақтап кетеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев қатысқан технологиялық форум туралы Рауан Мыңбаев тарқатып айтады. Бұл форум әдеттегіден өзгерек. Digital Bridge деп аталады. Технология саласының алпауыттары жиналып, халыққа сұнылып жатқаны электронды қызметтерді таныстырады. Форумда президент саладағы жетістіктерді саралады. Кейін Қазақстандық IT қауымдастық өкілдерімен кездесті. Цифрлық даму біз үшін аса маңызды басымдық екенін мен бірнеше рет атап өттім. Қазір дүние жүзі пандемиядан кейінгі жаңа әлемге қадам басқалы тұр. Сапалы цифрлық технологияларды енгізіп, дұрыс шешім қабылдай алмасақ, табысқа жету мүмкін емес. Бұл орайда мемлекет жетекші әрі үлестіруші рөл атқаратыны сөзсіз. Қазақстан үкіметі электронды қызметтер жөнінен Орталық Азияда көшілгері. Бұл саладағы сервистердің 90% онлайн жүйеде көрсетіледі. Дегенмен тоқмейілсуге әлі ерте. Мемлекеттік органдарды қағазбастылықтан арылту міндеті тұр. Әсіресе ең түйткілді екі сала құрылыс пен жер қатынастарын реттеу қажет. Работать следует с цифровыми моделями объектов, а не с бумагой. BIM технологияларын қолдану мәселесін қазіргі нормативтік құқықтық тұрғыдан реттеуді қамтамасыз ету керек. Бұл жұмыстың орындалу мерзімін айтарлықтай қысқартады. Осы саладағы сыбайлас жемқорлықты азайтады. Сондай-ақ құрылыс құнын төмендетеді. Үкіметке аталған саланы цифрлық кеңсе жұмысындағы басымдықтардың бірі ретінде айқындауды тапсырамын. Бизнес үшін жер учаскелерін таңдау және бөлу мәселесін толық цифрландыру біраз шаруаны жеңілдетер еді. Бұған жылжымайтын мүліктің бірыңғай мемлекеттік кадастрын құру да себеп болады. Осы ақпараттық жүйені келер жылдың бірінші жартыжылдығында іске қосу тапсырылды. Цифровые инструменты следует активно и масштабно внедрить. Құрылыс жұмыстарының сапасын анықтау үшін цифрлық құралдарды белсенді әрі кең көлемде енгізу қажет. Негізгі құрылыс компаниялары тұрғын үй, мектеп, аурухана, жол және басқа да әлеуметтік мәні бар маңызды нысандар салу үшін мемлекет қаржысын молынан игеруде. Бірақ ашығын айтайық, олардың сапасы көбінесе көңілге қонбайды, күмән туғызады. Бұл жағдай азаматтардың наразылық жасауын алып келеді. Сондықтан үкімет осы мәселеге баса мән беріп, цифрлық құралдарды қолдануға тиіс. Цифрландыру ісіне жауапты вице-министрлер жұмысының нәтижелігі де сынға алынды. Президенттің айтуынша, олардың басты міндеті күнделікті бюрократиялық жұмыс емес, цифрлық реформалар мен өзгерістерді жүзеге асыру. Ал бизнес қауымдастық үшін мемлекетпен бірлесіп, цифрлық секіріс жасауға ұмтылу қажет. Біздегі өндірістердің көбі индустрия 2.0 деңгейінде қалып қойған. По оценке Siemens. Siemens компаниясының бағалауы бойынша отандық өнеркәсіптік кәсіпорындардың 80%-ында автоматтандыру деңгейі өте төмен, яғни индустрия 2.0 деңгейінде. Естеріңізге сала кетейін, біз индустрия 4.0 дәуірінде өмір сүріп жатырмыз. Бұл аса ауқымды мәселе. Оның талаптарына тұжырымдамалық жағынан да, практикалық тұрғыдан да нақты әрі лайықты жауап беру керек. Цифрлық шешімдерді қолдаудың тиімді құралдарын ең алдымен өңдеу секторында кеңейту керек. Келер жылы әлемде ақпараттық технологиялар шығыны 4,5 триллион долларды құрайды. Әсіресе коммуникациялық қызметтер құны 1,5 триллион долларға пара-пар болады. Үлкен олжадан Қазақстанда қағылмауға тиіс. Ол үшін отандық IT индустрия бәсекеге қабілеттілігін арттыруы қажет. Экспорт IT решения может и должен стать одним из... IT шешімдердің экспорты отандық экономиканы әртараптандырудың маңызды бағыттарының бірі бола алады және болуға тиіс. Біз алғашқы қадамдарды жасадық. Бүгін көрмеде бәсекеге қабілетті IT өнімдерді, сондай-ақ білікті әрі жас IT командаларды көрдік. Оларға жан-жақты көмек көрсету керек. Мемлекет басшысы еліміздегі интернет пен байланыс сапасына көңілі толмайтынын айтты. Қазір не көп, жарнама көп. Көпшілік орындарда, теледидар, радиоларда жоғары жылдамдықты интернеттің еліміздің түкпір-түкпіріне жеткені насихатталып жатады. Алайда шын мәнінде мүлдем басқа жағдай. И не в сторону улучшения. Жақсарып жатқан ештеңе жоқ.
Маған берілген мәлімет бойынша тіпті Елорданың өзінде сөзбен істің алшақтығы 40-50 пайызға дейін жетеді. Бұл шын мәнінде тұтынушыларды алдау деген сөз. Мұндай өрескелдікті доғару керек. Үкіметке әкімшілік құрамды заңдық негізде бекітуді және бұндай заң бұзушылықтар үшін санкциялар белгілеуді тапсырам. Біз үнемі Қазақстанның аумағы 100%-ға жуық интернетпен қамтылды деп айтып жүрміз. Қанеки, мәселенің басын ашып алайық. Осы іс жүзінде расталған ақпарат па, әлде жоқ па? Цифрлық инфрақұрылым қалыптастыру мәселесі, оның қауіпсіздігіне деген жауапкершілікті қоса жүктейтінін түсіну керек. Яғни жеке мәліметтер құқықтық тұрғыдан да, физикалық жағынан да сапалы қорғалғаны жөн. Ендігі жерде ол үшін жауапкершілік қатаң болады. Шара аясында отандық компаниялар жаңа платформаларын көрсетті. Соның бірі Отбасы банкінің төл өнімі. Бір жолғы зейнетақы төлемдерін қолдануға арналған ЕНПФ Отбасы KZ платформасы. Құрылғанына 10 айға жуық уақыт болды. Осы арада онлайн жүйенің игілігін 300 мыңнан астам қазақстандық көріп үлгерді. Сондай-ақ банк кепіл мүлікті халыққа қызмет көрсету орталығына бармай-ақ тіркеу жолын ұсынды. Біз Баспана Маркет атты жаңа порталда құрдық. Ол тұрғын үйді сату және сатып алуға арналған. Құжат рәсімдеу тек электронды цифрлық қолтаңба арқылы іске асырылады. Баспана иелері онда жарнамасын орналастырады. Ал қазақстандықтар сол жерден өздеріне қажетті пәтерді таңдайды. Президент назарынан ұсынылған жаңа стартаптар Астана Хаб IT экожүйесінің айналасына шоғырландырылып жатыр. Әзірге бұл бастамасы ғана, дейді ұйымдастырушылар. Бір сөзбен, елімізде цифрландыру көрме немесе осындай форумдарды өткізу аясында қалмайды. Себебі үкіметтегі заманауи технологияға жауапты әрбір вице-министр үшін нақты KPI әзірленеді. Сол арқылы олардың қызметіне қатысты ұстаным қайта қаралып, кадрлық құрамға баға беріледі. Рауан Мыңбаев, Асхат Серікұлы, Алмас Омарғалиев, Бақытбек Нұртаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, жеті күн.